Настя бөжей бізге барып жатыр 99 ночей. Мам, тез жүр, тез. Келе жатыр ма? Тез, иә. Масқара. Тез. Сен көріп тұрсың ба оны? Иә, көріп тұрмын. Жүгіріп келе жатыр ма? Иә. Мәс. Сәлем, достар, Аяла мен Мансұр каналына қош келдіңдер. Бүгін біз түн ішінде бұғыды іздейтін боламыз. Дала суық, біз қатты тоң қалдық. Қазір бұғыды жаңа көрдік, соны іздеп жатырмыз. Достар, біз жаңа 99 ночейдағы оленьді көріп қалдық. Ол бізді қуып жүр, ол да бізді көріп қалды. Біз қашып жүрміз, жаңа где-то осы жерде болған. Мына жерде келе жатқан сияқты, Аяла. Қара. Ана жерде келе жатыр ана. Ана, ана, ана. Қашыңдар, қашыңдар. Қашыңдар, қашыңдар мына жаққа қарай. Қашыңдар. Достар, әне ана жерде бұғы тұр. Не істейміз? Достар, біз машинаға отырып алдық. Қазір машинамен қашамыз. Достар, міне біз қазір қашайын деп жатырмыз бұғыдан. Міне, мына жақтарда жүр. Әне, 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 әне тұр. Мама, қой, қашайық, тездетейік. А то қазір бізге келеді анау. Міне, достар, біз магазинге келдік. Бұғыға тамақ алып келеміз қазір. Иә, бұғыға тамақ аламыз қазір, өйткені ол бізді әлі қуып жүр. Тамақ берсе, кетіп қалады дей ма? А? А, тамақ берсе, кетіп қалады деді ма? Иә. Да? Не аламыз ал онда бұғыға? Ал тез тез таңдаңдар, а то қазір ол бізді қуып жетіп алады. В общем, достар, смотрите, что мы бұғыға взяли. Чипсы алдық. Там ұсташы пакетті. Кола алдық. Кукуруз. Кукуруз. Мам, кукуруз. Және мынандай кукуруз алдық. Мам, кукуруз. Саған емес қой ол. А, Оны біз кімге береміз? Ұмытқан. Біз оны бұғыға береміз қазір. Настя бөжей бізге барып жатыр 99 ночей. Мам, тез жүр, тез. Келе жатыр ма? Тез, иә. Масқара. Тез. Сен көріп тұрсың ба оны? Иә, көріп тұрмын. Жүгіріп келе жатыр ма? Иә. Мәссаған. Әлі келе жатыр ма? Иә. Не істейміз? Қалай шаршамайды екен? Қалай шаршамайды? Иә, бағанадан қашып жүрміз, қашып жүрміз әлі. Қазір, может, тамағын береміз? Сосын кетіп қалады. Иә. Достар, біз үйге әзер кірдік. Біз қорқып жатырмыз енді, олень бізге үйге кірген кезде мына жерден кетіп келіп қалады. Біз анандай костер жақтық, ол қорқады содан. И біз оған мынандай тәттілер дайындап қойдық. Иә, достар, біз мынандай костер жағып дайындап қойдық. Олень, жаңағы бұғымыз, мынандай ыстықтан қорқады екен. Кәдімгідей қатты ыстық болып тұр. Комнатаны әдейі ыстық қылып қойдық, чтобы комнатаға кіріп кетпесін деп. Ал егер вдруг кіріп кеткен жағдайда, біз оған мынандай тәттілер ма, бірдеңелер алып дайындап қойдық осылай. Иә, мына жерде, міне, конфеттар қойып қойдық. Қосып қоямыз светті. Ол светтен қорқа ма? Иә, светтен сразу қойып қоямыз. Сразу қашып кете ма светтен? Иә, светтен қорқады бұл. А, міне, еще мына нені жағып қойдық. Мама, тез кел, Иә, ана келді, не істейміз енді? Сол жерге қоя сал, жерге қоя сал, жерге, қасына қатты жақындама. Сол жерге қоя салыңдар. Андағының бәрін апарып беріңдер. Сол жерден алып кетсін. Мына жер қатты ыстық па екен? Кішкене жақындап ұстап көріңдерші. Может, ыстықты қайтадан қосамыз. Ыстық, иә. Мынау бұғы что-то кетпейтін сияқты ғой. Не істейміз? Свет қоссаң, кете ма, не? Иә. Свет қосып қояйық онда. Бізде де берейік. Свет те сөніп қалыпты қырсыққанда. Енді не істейміз? Мынау билейді ма? Билейді, иә, билеймін дейді. Онда қазір кішкене билесін. Ана жерде тұр ғой, ана, қарасайшы. Ана. Қатты жақындамаңдар. Көріп тұрсың ба, Мансұр? Қатты жақындамаңдар енді оған. Қазір кішкене билеп алсын, содан кейін барып кететін шығар. Иә. Мен сендерді алып кетемін. Особенно мына қызды алып кетемін. Не істейсің сен? Алып кетемін дейді Аяла. Свет қосып қояйық па? Не істейміз? Жоқ, бұға, алып кетпе, пожалуйста, Аяланы. Мына заттарды саған дайындап қойдық, осы заттарды алып кет. Балаларға тиіспе. Достар, наконец-то олень кетті. Иә. Біздің жаңа ана жерге дайындаған заттарымыз, көрдіңіздер ма? Жоқ, алып кетіпті. Наконец-то құтылдық, ура! Наконец-то. Особенно мен алып кетемін деді ғой. Иә, особенно Аяланы алып кетемін деп зәреміз ұшып кетті ғой. Жақсы болды, мына костерді қосып қойғанымыз жақсы болды. Осы костер бізге көмектесті және өзіміз тәттілер алғанымыз да жақсы болды, иә. Иә, свет қосқан. Свет қостық, сонымен әйтеуір бұғыны үйден қуып шықтық, жақсы болды. Ал енді біз шаршап тұрмыз, күні бойы бұғыдан қашып қашып. Ал енді біз сіздермен қоштасамыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Бізде Мансұр мына жерде рахаттанып телефон қарап, чипсы жеп отыр. Саған Аяла бірдеңе әкелді. Аш. Сквиш па? Қай жақ, этот? Как называется? Сен осындай коллекционировать ететін едің ғой әртүрлісін. Анау менікі. Аялаға күшті брелок шықты екен. Қайдан шықты? Анау жаңағы кукуруза, сластена бар ғой, кукуруз, содан шықты. Осындай шықты.